Қайырлы күн достар. Өздеріңізге уәде еткендей, алда 15 минутта дайын болатын 5 түрлі рецептін біріншісімен таныстырайын. Бүгін біз вафли пісіруді үйренеміз. Өте жұмсақ және тез дайын болады. Бізге қажетті заттар: 3 жұмыртқа, ванилин және разрыхлитель, жарты стақан қант пен сүт және сары май. Ең әуелі бізге осы вафельницамыз қажет. 2 жұмыртқамызды блендермен езіп, үстіне жарты стақан қантты қосып араластырамыз. Келесі үстіне еріген сары майымызды құйып, жақсылап араластырып, оның үстіне жылытылған жарты стақан сүтімізді құямыз. Бұны да жақсылап араластырамыз. Келесі ванилин мен разрыхлителімізден салып, шай қасық қылдырмай саламыз. Бәрін қосып араластырып, жақсылап, ең соңында бізге басын біріктіретін ұн қажет. 1 стақан ұнды салып, қоймалжың консистенция шыққанша араластырып отырып, дайындаймыз. Міне, дайын болып қалды. Енді 5-10 минутқа қойып қоямыз. Вафельницамыз қызығанда міне қою қоймалжың вафли сұйықтығы дайын болды. Міне қыздар, жақыннан көрсетейін. Сұйық емес және қою да емес. Ал вафельницамыз дайын болған сияқты. Қолдарыңызды байқаңыздар. Өстіп, тең екі жаққа жайлап құйып, бетін жауып қоямыз да күтеміз. Әбден әдемі болып қызарып піскен кезде алып көрсетемін сіздерге. Ал міне болып қалды құйып. Осы жеткілікті. Бетін жабасыздар. Күтеміз. Уақыт өтті. Вафлеміз қызарып пісті. Ақырындап түсіріп, тарелкаға саламыз. Келесін өстіп отырып, кезекпен міне әдемі шықты. Қалғанын өстіп құйып отырамыз. Таңғы асқа таптырмас десерт. Балалар да үлкендер де сүйсіне жейді. Міне құйдық. Ал енді вафлимізді әдемілеп кесіп сәндеп алайық. Бұны біз суықтайда, ыстықтайда берсек болады. Өте дәмді, иісі бұрқыраған вафлилар шықты. Міне ортасы да пісті. Кесесіздер. Кесуім себебі жегенге өте ыңғайлы болады. Міне бөлдік. Енді міне өте керемет шықты қыздар. Өстіп, әдемілеп, сәндеп тарелкаға қойып аламыз. Енді
өзіміздің қалауымыз бойынша. Міне, мен қарақаттың тосабын жақсы көремін, сол себепті балаларым жақсы көреді. Өстіп үстіне сәндеп шығам. Тамыза отырып, көп емес, аз мөлшерде тамызып, артынан үстіне қант пудрасын себемін. Міне қыздар, бүгінгі вафли пісірудің рецепт бойынша біріншісімен таныстық. Ас болсын, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қоңырауды басуды ұмытпаңыздар. Келесіде сіздермен тағы бір керемет рецепттермен бөлісуге сөз беремін. Қош сау болыңыздар.